Ассалаумағалейкум. Әдетте қазақ елге пайдасы тиіп, халқының кәдесіне жарап, өнегелі, үлгілі ісімен көріне білген азаматтарын ардақтап, елдің баласы, өзіміздің ауылдың баласы деп құрмет білдіреді, ыстық ықылас танытады, іш тартады. Сондай азаматтардың бірі мәдениет майталманы әнші Есет Сәдуақасов елдің баласында. Елге қош келдіңіз аға. Ақтөбеге көптен келіп тұрғаныңыз ба? Ақтөбе өзгеріп пе? Жаз айларында енді өзіміздің туған жер болғасын, той-думанға бірнеше рет келіп кеттім. Ақтөбе жылдан жылға керемет дамып жатыр екен. Керемет көшелерде, керемет үйлерде салынып, енді бұрынғымен салыстырғанда көп өзгерістер бар, жақсы жағына. Байыпты сөйлеп, байсалды көрінесіз. Бұл сіздің табиғатыңыз ба? Енді барлығы со кішкентай кезімізден со тәрбиеден басталады ғой, енді ата-анамыз қадағалап, қалай сөйлеп, қалай жүруімізге дейін мән беріп, бойымызға сол қазақтың ер азаматқа деген асыл қасиеттерін сіңіре білген, соны шамамыз келгенше сақтап, қазақылығымызды сақтап, қай жерде де сол ер азаматқа лайық сөздерімізді айтып, әңгімемізді айтып жүрген жайымыз бар. Неге қарапайымсыз? Бұл тумыс па, әлде табиғатыңыздан қаннан дарыған ба? Өйткені бұл күні қарапайым және қарапайымдылық деген сөздердің құны қымбаттап кетті ғой. Қарапайым деген енді меніңше сол ауылда туып өстік. Ауыл баласы болдық, жалаң аяқ ойнап, суға шомылып, барлық ауылдың тіршілігін көзімізбен көріп өстік. Қой бақтық, мал бақтық деген сияқты қарапайым адамдармен араластық. Енді өзіміздің әкеміз осы ауылымызда бас агроном болды. Анамызда сол қарапайым үй шаруашылығында болса да өте білімді, қазақтың қаншама қайраткерлерінің, ақын жазушыларының еңбектерін үнемі қолынан тастамай оқып жүретін. Сол себепті барлығымызды да сондай жаман нәрседен аулақ қылып, жақсы мен жаманның арасын ажырата білетіндей қылып, тәрбиелеп өсірді. Сізді мегаполистердің сахнасына көп көрмейміз неге? Басында көп таныламыз деп, әйтеуір көп концерттерге қалмай шығып жүрген болатынмын. Кейін енді қазір енді шақыратын жерлер көп болады. Сонымен қатар тіршілігіміз де сәл басқашалау болып жатыр деген сияқты. Бала шаға болғаннан кейін үйдің қамы, үй тіршілігі деген сияқты жұмыс сондай. Сонымен қатар қазір Қорғаныс министрлігінің инженерлік байланыс институтында әскери оркестрде әнші болып қызмет жасаймын. Көбіне сол гастрольдермен жүремін, әскери частілерде, бөлімдерде. Сондай кездерде бір рет келмей қалады. Сонымен қатар көбіне жаңағыдай үлкен бір көп әншілер шығатын, бір топталып бірнеше ән айтатын кештерден өзім шамалы бойымда аулақ салып жүрмін. Өйткені бір жақсы әнді бірнеше ән айтқаннан кейін сәл әрі кетіп қалады, жаңағы өзінің әдемілігі кетіп қалады. Сонымен қатар ондай жерлерде телевизорден де бірнеше әнші топырлап шыққанда әнді жарқыратып көрсетуде қиын болып қалады. Сондай кездерде көбіне шықпай қалатын рас, бірақ енді жеке жаңа әнді таныту үшін бір жаңадан ән жазсам, соларды міндетті түрде телеарнаға өзімде шығып, енді баяғыдай емес, ел танитын болғаннан кейін барып тұсауын кестіріп, жақсы қазір проекттер жүріп жатыр, жеті нота деген сияқты, мысалы, жеке өзіңді жарнамалап, өзіңнің әндеріңді көрсететін, өзің таза, өзің айтып шығатын. Сонымен қатар қазір енді әннің де бір
қалай айтсам екен, халықтың да сұранысының бір несі, мәтіні де сұранысы да бір басқаша болып кетті ғой енді. Біздер енді ауыл туралы жаңа әке ана, балалық шақты аңсайтын туған жер, махаббат болса да адал махаббат, адал дос, сондай тақырыпта әндерді орындап өскенбіз. Алдағы буындарды тыңдап өстік. Сондықтан шамалына жеңіл желпі, сондай әндерге бірден келе алмай қалып жатармыз. Сол себепті енді қазір бағдарламалардың бәрі шоу болып кетті ғой, сондай жылдар мән, жеңіл ән деген сияқты сондай кездерде көбіне шақырылмай қалып жатамыз енді ондайлардан. Ол рас. Енді ән таңдағанда да табиғатыңызға жақын, табиғатыңызға сай әндерді іздейсіз бе? Иә, әлі де сол әнші деген менің ойымша сол бір жағынан халықтың алдында жүргеннен кейін халық сенің не айтып не ойып жүргеніңе бір жағынан қызығып қарайды ғой енді, мән беріп қарайды. Әнші деген кез келген адам әнші бола қою ол да оңай іс емес, былайынша айтқанда. Енді қазір шамалы соның құны түсіп бара жатыр. Біздер енді сондай оймен сол әнші болу үшін қаншама байқауларға қатысты, қаншама сахналардан өттік. Мысалға қазір жанды дауыс, тірі дауыс деп атады, соның бәрінен өттік. Сол себепті сол әннің сөзіне мән беріп, мәтініне мән беріп, әуеніне, өңделуіне сөйтіп мән беріп орындаймын қазірдің өзінде. Енді қарапайым ауыл баласын елге танытқан ән ғана. Енді Алматыдағы кезіндегі жалдамалы пәтерден өз үйіне көшіргенде осы ән бе? Дәл солай. Осы өнерде Ақтөбеден бастап, сонау 97 жылдардан серуен тобында алғаш рет әнші болып кіргеннен сол алғаш орындаған сол Мұқағали Мақатаевтың сөзіне жазылған жергілікті сазгеріміз Бақтығали Жұмалин деген ағамыздың Бақыт деген әні, осы әнмен алғаш рет осы Ақтөбе жұртшылығына, жалпы Батыс Қазақстанға әнші ретінде қазіргі сөзбен айтқанда хит әнмен көрінген әнші болғандықтан тек сондай бағытта халыққа өтетін, халыққа керегі бар, халыққа ненің не екенін насихаттай алатын, бақыт деген не екен, балалық шақ деген қандай керемет екен, ауыл туралы сондай бір халыққа пайдасы бар, былайынша айтқанда мысалы бір нәрсеге насихаттай алатын, адамгершілікке, жаңағыдай адамға қарапайымдылық, өзіңіз айтып отқан адал махаббат, адал дос болуға, сондайға арналған, сол бағытта жазылған әндерді әлі күнге дейін сол таңдап орындап келемін. Асықпаған арбамен қоян аулайды деген бар. Сол сізге қарата айтылған емес пе? Әйтпесе сіз дабыл қағып, ұрандатып айқайлауға жоқ сияқтысыз. Асықпай жүріп қандай атақ алдыңыз? Енді бәрі былайынша айтқанда көп атаққа құмар емеспін. Бәрі ретімен. Әр жағыңда бір тіреп тұрған ағаларың болмағасын, байлығың болмағасын, өзің тапқаныңды өзіңе жеткізетін болғандықтан, сол жиған тергеніңдің бәрін өзің реттеп, қайсына кетеді. Мынаны әнге, мынаны отбасыма, мынаны жаңағыдай әнге деп жұмсап, сөйтіп Алматыға барғаннан бастап, осы әкешім, анашым әнімен танылып республикаға, қазақ халқына жақсы ұнаған ән болғандықтан, сол ән арқылы сұраныс көбейеді ғой енді. Бүкіл қазақ баласында, осы Қазақстанның көптеген қалаларында жеке кеш өткізіп, ауылдарды, аудандарды аралап, бәленбай күннен әйтеуір бір жағынан халыққа концертімді беріп, бір жағынан жаңа жиған қаражатыммен келіп, сол пәтерде жүріп Алматыда жерімді алып, үйімді салып деген сияқты, ауылды өскесін қарапайым жер үйді өстік қой, былайынша айтқанда. Сондай аңсап, жер үйімізді алып, ауламызды жасап, жаңа ит құсымызды асырап деген сияқты. Сондай
осы өнердің арқасында тырнақтап жинап, қай жерде де сол қайырымдылық кеш болсын, жақсы концерттер болсын, сол елдің алдына мағыналы әндермен шығып сөйтіп, осы басшылыққа солардың көзіне көбірек түскен болармын деп ойлаймын. Сол биыл сол өздері мәдениет майталманы және де қазақ өнерінің қайраткері деген сол екі атақты ұсынды. Бір жағынан жас әнші де емеспін, қартайып қалған әнші де емеспін. Сол орта буында кімдер алып жатыр, жаңағы ол маған ерте емес па ондай атақ деп бір шамалы бірнеше адаммен хабарласқан. Сол ақылдарын айтып үлкен ағаларымыз өздері шақырып ұсынғаннан кейін алдым. Туған жерден алыстап жырақтарға кеттіңіздер. Енді туған жердің ауасын, суын, нуын, түтінін сағынасыз ба? Соңғы рет қашан бардыңыз? Есетті дүниеге әкелген топырақ туралы айтайықшы. Соңғы рет қашан барып едіңіз? Балалық шақтың бекетінде қандай жылы естеліктер қалды? Міндетті түрде жылына барып тұрамын, жыл сайын, жаз айында. Осы балалар оқуын тамамдап, жаңағы кезекті каникул демалысына шығарда, міндетті түрде сол күні бірін белгілеп, бір 10-15 күндей бала шағаны алып ауылға барам. Ауылда анамыз бар, бауырларым бар. Туып өскен жер болғандықтан аунап, өзенге шомылып, топырағында жаяу жүріп, жалаң аяқ жүріп деген сияқты. Міндетті түрде ауылға барып тұрамын. Биылда бірнеше рет бардым. Ақтөбеге енді үнемі келіп тұрам десем де болады. Концерттерге келем, тойларға келем, тағы отырыстарға деген сияқты. Өзіміздің туған жер болғандықтан Ақтөбеге келгеннен кейін бірден ары қарай, Байғанинге қарай, оның ар жағында Алтай Батыр деген ауылда туып өстім. Сол ар жағында енді жолы қиын болса да, енді баяғы жер жол ғой, енді асфальт емес. Қиналып болса да 1-2 сағат жол дым емес, ауылға қарай ұшып барам. Ауылға барған кезде бүкіл шаршағаныңды ұмытасың. Мәз болып үйде шаңырақта, қара шаңырақта, баяғы балалық шақта ойнап күлген жерлерді, достарымды, ауылдастарымды бәрін көріп, амандасып, өмірден өткендер болса кіріп, артынан қайырым болсын деп айтып, міндетті түрде жыл сайын барып көрісіп кетемін. Өнер адамына жиі қойылатын сұрақтың бірі, бойдағы өнер қай жұрттан дарыған? Енді сізге келсек, әкеңіз халық әндерін, орыс халқының әндерін айтып, абай әндерін де әуезіне келтіріп шырқаған. Анаңыз да үй шаруасында жүріп, ыңылдап жүріп ән айтқан. Енді осы әке шешеңіздің әнге деген әуестігі сіздің бойыңыздағы таланттың оянуына себеп болған жоқ па? Әрине солай ғой, қанмен келеді ғой. Енді негізі анамның інілері, анам жағынан, нағашылары жағынан көптеген сол өнерге қатысы бар адамдар болған. Домбырамен де, сырнаймен де ән айтатын. Нағашыларыма барып жүргенде міндетті түрде қай үйінде қонақта болайын, міндетті түрде бала шағасына дейін сырнай ойнап, аккордеон ойнап, бала шағасымен қосылып айтып, домбырасын тартып сөйтіп отыратын. Ал мен енді бала кезде әкемнің үнемі халық әндерін айтып жүреді, енді қорада шаруалармен жүреді, үйдің айналасында жұмыс жасап жүргеннің өзінде аңылдап, демалған кезінде отырып халық әндерін айтып, кейде бір орыстың әндерін айтып, өйткені Ұлы Отан соғысына қатысқан ардагер ғой. Сол кезде есіне түсетін шығар, сол кезде орысша әндерін айтып, негізі сол бәрін тыңдап өстім. Кішкентай күнімнен өзім сол әуес болдым әнге. Мүмкін сол қай жағынан болса да бойыма дарыған болу керек осы өнер. Бала кезде шөптің үстінде айқайлап, қораның төбесіне шығып айқайлап сөйтіп ән айтатын едім.
кейін өсе келе мал бағып жүріп, аттың үстінде жүріп далалықта емін еркін сөйтіп ақырын өнерге келдік қой. Енді аға, кейін қарай шегініс жасайықшы. Ата-анаңыз сіздің мал дәрігер болғаныңызды қалапты. Енді инженер-механик өнер жолына қалай келді? Ол рас. Мен әскерден келген жылы сол әкемнің тілегі балам мал дәрігері болса екен, оқуын бітіріп келіп осы ауылда осы мал шаруашылығына қарап, үйдің айналасында осы ауылда жүрсе екен деп қалаған екен. Оны мен әскерден бітіріп келіп жиналып, осы мал дәрігерлік оқуға түсем деген оймен Алматыға бардым. Алматыда басталып кеткен екен, мен сәл кеш келдім, қысқа қарай барып, сонымен оқуға түсудің тіпті реті болмады. Сөйтіп жүрген кезде сол темір жол институтында оқитын ауылдастарым жолығып, солар алып барып, таныстырып, біздің мамандықта жаман емес, темір жолда оқисың, инженер-механик болып шығасың деп біраз қызықтырды. Содан әрі ойланып, бері ойланып, не болса да ауылға қайтып кетпейін деп, сол Алматы темір жол институтына қабылдандым. Экзамен тапсырып оқуға түсіп кеттім. Сол бір кездер сәл қиын болды ғой. Жұмыстың реті болмады, бітіріп келдім. Біраз уақыт жүріп қалдым Ақтөбеде. Жіберген жерлерінде реті келмеді жұмысқа орналасудың. Сөйтіп енді оқып жүрген кезімде үнемі көркем өнерпаздар үйірмесіне шығып ән айтатын актовый зал дейді ғой. Содан осында келгеннен кейін сонда жазылған әуендердің бәрін осы жерде аудио жинақ шығаратын жігіттерге жолықтым, дыбыс жазатын студияларға бардым. Бәріне жолығып жүріп, сол жаңағы серуен тобының көркем жетекшісі Бақтығали Жұмалин композитор ағамызға жолығуға бір сәті түсіп, сол кісі даусымды ұнатып, өзінің тобын алып, сол сөйтіп ақыры осы өнер саласына жол тарттым. Кейін музыкалық білім алдыңыз ғой? Кейін Орал қаласындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің музыкалық бөлімінде бітіріп шықтым. Ән және саз деген бөлімін. Сосын сол ұстаздарымның нұсқауымен Алматыға кеттім. Енді әр әншінің бағын ашатын бір ән болады. Сіздің төлқұжатыңыз, бойтұмарыңыз әкешім, анашым әні. Енді бұл әнмен қалай табыстыңыз? Жұрт әлі күнге дейін сұрай ма? Өйткені мен бала күнде сіздің осы әніңізбен өстім десем артық айтқандық емес. Өйткені бала күнде құттықтау сазды бағдарламаларын көп көретін, және сіздің осы әкешім, анашым әніңізді жиі тыңдайтынбыз. Атырауға бір досым тойға шақырған. Сол тойға барып, Атырауда тойда отырған кезімде бір жаңа музыканың айналасын жүрген жігіттер осы әкешім, анашымды орындап тұр екен. Сол отырып, кәдімгідей аяғынан тыңдап шықтым, қатты ұнады өзіме. Сөйтіп жаңағы антракттың уақытында жақындап сұрадым. Осы ән қатты ұнап тұр, композитор кім? Бұл әнді мен бұрын естімедім ғой. Кімнің әні деп. Сосын ол жігіттер ойбай, Есет аға сізге берейік. Бізде бір ауылдың жігіт шығарған, сол жоғары жақтан шығарғанын қалайды әнін деп. Жаңа екі жігіт қуанғанымен жаңа жігітпен хабарластырып, авторымен сұрап сол әнді алып өздерінің қолдарынан. Сөйтіп келіп үйде біраз тыңдадым. Сөзі өз ауылдың жігіттері өздері жазған екен. Сөзі енді сәл өзгертетін жерлері көп болды. Сол себепті жақсы ақын іздеп, осы қазақтың белгілі ақыны Исраил Сапарбай ағамызға жолығып, мынау әке шеше туралы ән екен,
сөздер осындай болса деп ойымды айтып, қайтадан сөз жазып беріңіз деп. Ол кісі де бір-екі тыңдап ұнатып алып қалды. Сол көп ұзатпай жақсы сөз жазып берді. Содан сол әнді күніге шығарам деп біраз қаражат жинадым енді. Қиын болды. Өзім жаңа музыкант болдым ғой енді. Колонка, аппаратурамды алып кеткен осы Ақтөбеден. Сол кешкісін міндетті түрде мейрамханаларда ән айтып, той келіп жатса, барып біреудің тойын өткізіп беріп айтып. Жиған тергеніммен осы ән жазуға кірістім. Оны өз кейде сондай болады, бір халыққа бір жақсы шығатын ән басында бір созылып кетеді. Жазатын адам созып жібереді, тағы бір сондаймен бір 4 айға созылып кетті. Сөйтіп әрең дегенде айтып бір күні жаңа адамды ұстап аранжировка өңдеуші жігітті. Сол жігітпен сөйлесіп жаздырып, ойымдың ойлағанымдай қылып бәрін жазып, сөзі де ұнап, домбырасында бәрі жақсы сәтті жазылды. Содан радиоға апарып бердім. Кейін радиодан жақсы жүріп жатқан естідім. Содан телеарнаға шығарайын деп ойладым. Көптеген ән мен әнші бар, көптеген бағдарламаларға бардым. Ешбіреу қалдамады, шыны керек. Тыңдамады да тіпті. Ой, мынау сөздер жеңіл екен, немере шөбере деген не, тойға арналған емес пе деп. Сонымен тауымға айтып, жұмыстан не істерімді білмей, негізгі мақсатым бұл емес еді, жұмысты істеп жүру. Бұл жаққа келген себебім сол халыққа бір танылайын, жақсы әндермен шығайын деген оймен келген едім негізі. Сөйтіп жүр күндердің күнде Бауыржан шоу театрындағы Алмас Сақатов деген жігітке жолығып, танысып, сол жігітке тыңдатып, ол ұнатып, үнемі тойға ертіп жүретін болды жанында. Бір күндердің күнде Бауыржан шоу концерті болатын болып, сол Бауыржан аға апарып, осы баланы тыңдап көріңіз деп Алматыда жолықтырып, сол кісі әнді тыңдап, ұнатып, алғаш рет сол эфирден көрсетіп, сол концертке қатысып, содан бүкіл қазақ еліне жақсы тарап кетті. Пейіштің нұрынан жаратылған дара тұлғаларыңыз туралы айтайықшы. Ол кісілерге қандай құрмет көрсетілді? Енді әкеміз мен әскерден жүргенде өмірден кетіп қалды. Негізі тіпті бір ретте сол ауырып жатқан көрмеп едім. Қалай ауырды мен түсінбеймін. 63 жасқа келген кезде өмірден өтті. Енді анамыз қазір 83-ке келді. Ауылда сол кенже ініміздің қолында отыр. Сол енді бізден шамамыз келгенше әйтеуір анамыздың көңілін түсірмей, елдің алдында абыройын беделін түсірмей, не болса да жақсы жағымыздан көрініп, қиналып жатқанымызды көрсетпей деген сияқты. Әйтеуір келін алсақ та, өзіміз келіншек алсақ та, әйтеуір жылда барып, ауылда анамның айналасында қолғабыс тегісін аз көпті деп. Басқа енді баланың қолынан не келеді? Анам мынау сыйлықты енді беріп жатырмыз ғой, оны кез келген адамда береді. Тойын жасадық, 80-ге келген ағайын туыс болып бірігіп. Енді анау мынау ауырып қалып жатса, бәріміз шырпыр болып жүгіріп жатамыз. Енді бала күннен ән салып, гитарада ойнап көзге түскен мектеп кезіндегі шақтарды сағынасыз ба? Әрине, енді кез келген адам балалық кезінің, мектеп кезіндегі шақтарыңды, ағайларыңды, бірге ойнаған достарыңды сағынасың ғой, құрдас бәрін. Әрине сағынасың. Бірнеше өмірден өтті. Сол бір кездерді сағынасың. Бір кейде әр шаруаны қоя салып, бір хабарласып,
өзімізбен бірге оқыған, бірге жүрген достарымызға. Бір жиналып, бір оқымызды басып, бір әңгіме айтып, бір бала шағамызбен. Бір сөйтсе қалай болады деп бір кездескім келеді. Бірақ енді күйбең тіршілікпен сол қарап отырсаң, жылдан жылға уақыт өтіп баратыр. Мен шамалы ауылдан енді жырақта жүрмін. Тағы бірге оқыған жігіт, ол да Оралда жүр, біреуі тағы бір шетте жүр. Қалғанының бәрі аз-маз адамдар ғана бірге оқыған ауылда қалды да көп жерге Қазақстан түкір-түкіріне кетіп қалды. Бала шағалары бар енді. Сондай бір-бірімізді іздеп, анда-санда хабарласқанымыз болмаса, бұлай баяғы кездегідей жиі араласып тұрғанымыз жоқ, енді шыны керек. Енді өнердің жолы ауыр, таланттан бұрын адамға еттірлігі керек. Талантыңызды танып, өнерден жолыңызды табуыңызға ықпал еткен кім? Енді шыны керек, анау деп көп адам енді оның бәрін. Алғаш сол өнерге келгеннен осы Ақтөбеде де осы әнші ретінде қалыптасуыма, дұрыс әнші болып, былайынша айтқанда шығуыма, жақсы әндерді таңдауыма, осы Серуен тобының сазгері, көркемдік жетекшісі Бақтығали Жұмалин деген ағама үлкен рахмет айтқым келеді. Неге десең, кез келген әнші осы өнерге келгенде алғаш нені айтам, не қоям деп бастаған кезде өзің таңдауың қиын ғой. Мысалы, қандай ән халыққа өтеді, қандай бағытта имидж дейді мысалы біреулер. Сондай жасау үшін өзіңе табиғатыңа қандай әндер келеді, оны кез келген адам біліп тумайды. Оның міндетті түрде қасында жүрген ұстазы, қасында жүрген бір жанашыр адам өзі қалпын құйып, саған осындай әндер келеді, сенің даусың диапазон осындай әндер айтсаң ғана абыройлы боласың деген сияқты сөйтіп бағыт бағдар көрсетіп жібермесе, көп әншілер адасып жатады. Мысалы, ана әнді айтып көреді, мына әнді. Сол басында сөйтіп көмектескен өнер саласында осы алғаш тәй басқан кезде жолымды көрсеткен сол Бақтығали ағама мың алғыс. Сонымен қатар дауыс ашып, вокал жағынан дайындаған Таубеков Қиындаш ағамызға қазір енді ұстаз ғой, бізде Ақтөбе колледжінде, музыкалық колледжінде. Сол кісіге үлкен алғысымды айтамын. Одан кейін әрине Оралдағы өзімді вокал жағынан дайындаған, сабақ берген Қанатқали Қожақов деген ағайымызға үлкен рахмет. Өнерде өзіңді қалай ұстауың керек, сахнада қалай жүріп тұру, сол сахна тілі деген сияқты, сахна мәдениеті бәрін үйреткен осы кісі Қанатқали Қожақов ағайымыз. Сонымен қатар енді Алматыға барғанда алғаш әндерін жазуға, алғаш қиналған кезде демеу көрсеткен осы өзімнің апа жездем бар. Осы Ақтөбеде тұратын. Сол кісілерге де үлкен рахмет. Болмаса, өзің пәтерде жүрсең, өзің ән жазу керек болатын болса, ол әрине бір адам сәл-сәл қолдау көрсетіп отырмаса өте қиын. Көп балалы әкес, ұл қызыңыз аман ба? Үйдегі жеңге мен балаларды ақтөбеліктерге таныстырып жіберсеңіз. Бәрі шүкір аман-есен. Сол 2007 жылы Алматыға көшіріп алдым отбасымды. Әйелім көрші Шұбарқұдық ауылының қызы, Меңтай деген аты. Балаларым, үлкен қызым аты Шұғла, сосын Алмат пен Самғат деген егіз ұлым бар. Сосын қазір 2-ші сыныпта оқитын Ақнұр деген кішкене қызымыз бар. Қазақта болар бала бесіктен дейді. Ол қыздарыңыздың не нәрсеге икемі бар, қандай өнерге қабілеті бар? Жалпы балаларымның бәрі өнерге икемді. Кішкентайынан бастап ән айтуға құштар бәрі де.
Мектепте қазірдің өзінде бірінші сынымнан бастап өзім үйретіп, өзім ән айтуға баулып, мектепте болсын, басқа жерлерде болсын, үнемі жеке-жеке де айтады. Екеу үшеу болып та бірігіп айтады, сөйтіп бәрі. Енді әзірге ән айтып жүр, бірақ енді қыздарымды енді өзім бір жағынан өнерге келген қалап отқаным жоқ. Өйткені ана болу керек, бала өсіру керек, тәрбиелеу керек. Сондықтан басқа салаға екемдеп отырмын енді қыздарымды. Ал ұлдарымды енді әйтеуір өзім жүрген жолмен соңымнан тәй-тәй бастырып ертсем бе деп ойлап отырмын. Екі ұлымның да дауысы жақсы, өздерін орындауы да енді өмір көрсетеді. Әлі біраз оқиды ғой мектепте. Мұқағали Мақатаевтың сөзіне жазылған ақтөбелік композитор Бақтығали Жұмалинің «Бақыт» деген әнін айтып, алғаш рет сахнаға шыққан екенсіз. Содан бері тура 20 жыл уақыт өтіпті. Енді бұл ән сізге ыстық шығар, қайта өңдеп айту ойыңызда жоқ па? Иә, енді міне дегенше 20 жыл өте шықты. Осы кезде бір талай рет өңдеп орындағым келген. Өйткені халықта сұрайды келген сайын. Сонымен қатар бұрын тыңдаған адамдар да сұрап жатыр, қашан шығарасың деп. Сосын композитор ағамыздың өзі, Бақтығалидың өзі бірнеше рет Алматыға келсе де, телефонмен сөйлессек те, Есет, енді қашан шығарасың, енді қашан шығарасың деп барлығы сұрап күтіп жүр. Енді бір жағынан шығаруға болады. Бірақ мына жаңа айтып кеткенде әннің бағыты өзгеріп кетті. Әннің бәрі осы тойға келіп тіреліп жатыр мысалы. Тойда халыққа билеуге ыңғайлы болу керек. Халықтың көңілін көтеру керек. Сұраныста сондай ән болу керек. Телеарналарда сондай болып кетті. Сосын тек сондай ән, тойдың әнімен танылған адам хит болып, жаңа хитмен болып аталынады. Қазір енді түсінік сондай болып баратыр ма, бәрі соған келіп тіреліп жатыр, былайынша айтқанда. Сөйтіп жүрген кезде міне біршама уақыт өтіп кетті енді. Енді осы соңғы осы бір 2 жылдың көлемінде ғана қайтадан халық сол әндерді аңсап, ауыл туралы жаңа махаббат, бала кезді, осындай балалық шақты аңсап, енді сондай әндер шығып жатыр. Соңғы 2-3 жылда сондай әндер қайтадан хитке айналып, қайтадан ностальгия оралып жатыр. Оралып жатыр. Енді осы болашақта мүмкін көктем, мүмкін жазға қарай сол бақыт дегенде де, беу балалық деген ән бар. Ауылға қайтып келемін, осы әндердің бәрін бірінен соң бірін қайтадан ремикс жасап, жаңа бақытта шығарсам ба деп ойлап отырмын. Өнердің ордасы Алматыда. Шығармашылық концертіңізді қашан бересіз? Осы күзде өткізем бе деп біраз оқталған. Онымен бір тойлардың реті болды, өзіміздің отбасымызда бір тойлар болды. Бір шаруалар шығып қалды айтып, сонымен енді негізі бір нәрсені осы кезде өткізем десең, сол кейде орындалмай қалып жатады. Сонымен ойлап отырмын, мүмкін көктемде, мүмкін келесі жылдың күзінде әйтеуір бір реті келген күні. Бірақ енді алдағы енді жоспарым сол болып тұр. Бір үлкен кешті Алматыда да, Астанада да берсем деген ойым бар. Елге, Ақтөбеге келіп есеп беру концертін өткізу ойыңызда жоқ па? Осы соңғы келіп кетіп жүргенде біраз азаматтар айтқан, үлкен орталық ашылып жатыр, өнер орталығы. Осы жерде, сосын осы Ақтөбенің аудандарында, ауылдарында бір кешіңізді берсеңіз деп, сонымен сөйлесіп жатырмын. Мүмкін көктемде бір жоспарға қоятын шығармын деп ойлап отырмын. Той халық қазынасы. Тойға жиі шығасыз ба? Кімдер шақырады? Тойға енді көбіне мен осы әкешім, анашыма ән арқылы шақырады. Міне 10 жылдай болды шыққанына.
сол бірде бір тойда айтпай кеткен кезім болған емес. Басқа әнімді айтып кетіп бара жатсам міндетті түрде қайтарып алып, әкешім, анашымды айтып берші деп. Мен кейде ойлаймын, хит деген осындай болу керек шығар. 10 жыл болса да халықтың сұранысында, халық әлі күнге дейін ұнатады, әлі күнге дейін сұрайды. Бір айда мысалға 10 тойға баратын болсам, 10 тойдың бәрінде де міндетті түрде айтқыздырады. Міндетті түрде айтамын. Қандай қайырымдылық кеш, қандай концерт болсын, шақырса міндетті түрде айтқызады. Басқа әндерді жазып жатырмын ғой, бірақ көбіне осы әкешім, анашым сұрайды. Гүл сыйлайық әйелге деген ән шықты осы 2 жылдықта. Ол да халықтың жақсы сұранысына ие болып, әйелдер қауымды жақсы ұнататын болды. Енді осы әніңіз туралы сұрағым келіп отыр. Енді көпке танылған әндердің бірі ғой, Гүл сыйлайық әйелге. Әсіресе 8 наурыз мерекесінде көп шырқалады. Бұл әнді сізге кім сыйлады, әлде сатып алдыңыз ба? Бұл әнді оны да сол қазақтың бір тойларында жүріп тыңдадым. Бір музыкант жігіт айтып тұр екен. Одан авторын сұрадым. Ол кімнің әні екенін білмейді, тек айтып жүр екен. Содан іздестіріп, көп адамдан сұрадым. Композиторлар қоғамына барып сұрадым. Ақыр аяғында сол жерден бір кішкентай бір қағазға жазып қойған екен. Телефондарын, сол телефон арқылы хабарлассам, Қызылорданың азаматының әні екен. Қазал деген жерде тұрады екен. Хабарласып, сол кісімен жолығатын болып, кездесіп, сөйтсем осы маған дейін бір 6-7 әнші орындаған екен енді. Аты шыққан әншілерді орындаған екен, бірақ не екенін білмеймін, мен естімеппін. Содан бірақ маған қатты ұнады. Менің өзім ойым бар. Мен мынада вақытта шығарсам бұл шығады ғой деген сондай бір адамда бір сенім болады ғой. Сондай оймен жолыққанмын. Ойымды айттым. Осындай мен мына стильде жазғым келеді. Мына сөздерін сәл реттеп берсеңіз, бұрын мұндай болған екен. Бұл сөздерге де қарайды ғой негізі ән хит болу үшін. Мына сөздерін орнына ауыстырып, мына сөз былай болса деген сияқты. Сөйтіп текстін қайта жаздыртып, әуен қайтадан сәл-сәл кейбір жерден реттеп, сөйтіп жазатын болып, өзінің қолынан сатып алғаным жоқ. Тегін берді, шын тілегіме батасын беріп, сөйтіп алып кеттім. Енді бірақ ана қазір енді қиын ғой. Біреудің әнін біреу орындап қойып жатыр. Сол үшін енді қазір енді авторлық қоғамдар бар, сол жұмыс жасайтын. Енді біздер, мен былайынша айтқанда, содан аузым күйген әншімін. Бір әнді жасап орындайын деп атсам, басқа бір әнші орындап қояды. Мен яқты орындаған әндерімді тағы біреу аяқтан орындап қояды. Жаңа бақыт деген сияқты. Енді Алматыға бар орындайын деп жүргенде, алып енді орындап қойды мысалға. Сондай болмас үшін бірден юристпен, заңгермен, қағазымен барып, 10 жылға келісім шартқа отырып, сөйтіп заңдастырып алып кеттім. Гүл сыйлайық әйелге деп елдің еркектерін гүл сыйлауға шақырып үгіттеп жүрсіз. Өзіңіз үйдегі жеңгеге соңғы рет қашан гүл сыйладыңыз? Енді барлығымыз ауылда өстік қой енді. Ауылдық жерде енді біздің жақтарда көбіне өте сирек гүл сыйлап жататындар. Үлкен мерекелерде болмаса арнайы гүл алып сыйлап жатқан енді көп көрмеппіз. Әке-шешеміздің де, басқа ағаларымыздың да. Енді бір мерекелерде міндетті түрде сыйлап жатады ғой. Сондай тәрбиеде өстім. Менің алып отқан әйелімде сондай жерде өсті деген сияқты, ауылда қарапайым. Ол кісіге де үйтіп сондай гүлді аңсап, маған гүл бермедің деп өкпелеп ондай. Керісінше гүл әкелсеңіз таңғалып қалады ма? Бір күні гүлді апарып тұрсам, қымбат соншама гүл алғанша бала-шаға бір торт алып бірдеме алып келмейсің бе, қайтесің деген сияқты мысалға. Сол себепті ондай гүлге қатты құштар емес, былайынша айтқанда. Гүлді болмаса кез келген
концертте беріп жатады, кез келген шараларда қаншама гүл беріп жатады. Соны көбіне енді үйге келмей таратып елге көбіне сөйтіп кетемін. Қанша кеш жатсаңыз да ерте тұрады екенсіз. Енді бұл бала күннен қалыптасқан әдет пе? Әйтпесе шығармашылық адамдар ұйқыға жақын ғой. Иә, бұл бала кезде. Бала кезде тым ерте тұратын, таңғы 4-5-терде тұратын. Ауылда тұрып, міндетті түрде сиырларды байлап, қойларды ертерек шығарып, бәрін сөйтіп дайындап қоятын. Анам ұйқысынан оянып, сиыр сауға келгенде бұзауларын дайын, бәрін. Сондай бойымда қалыптасып қалған. Енді осы кезге дейін содан арыла алмай келатым. Енді 4-5-те тұрмасам да, түнде 2-де, 3-де тойдан келсем де, міндетті түрде сағат 7-де ұйқыдан 6-да оянып отырам. Өзімнен енді оянам, ұйқым келмей қашып кетеді. Тұрам да, сосын жүгініп шайымды ішіп біраз жүріп, сол күнім сәл ертерек жатам. Мысалға. Сол бір ешқашанда бір жұмыстан ұйықтап қалып қойып, немесе ұйықтап қалып бір нәрселерге бара алмай қалып, ондай өмірімде болып көрмеді. Репертуарыңыз қандай әндермен толығып жатыр? Қоржыныңызда жалпы осы уақытқа дейін қанша ән бар? Қоржынымда енді әртүрлі бағытта, әртүрлі шығармашылық кештерге, өзім істеп жатқан жұмысыма байланысты патриоттық, әскери, сондайға да көптеген әндер бар. Енді оның бәрін сахнаға шығарып жатқаным жоқ. Өйткені ондай концерттерде өте аз болып тұр. Сол себепті қазір соңғы орындап жүргенім енді жылдан бағыттағы әндер. Сосын енді міндетті түрде ана туралы әндер орындалады. Ана туралы ән, ауыл туралы әндер. Махаббат тақырыбында болса да жаңағыдай ырғақты әндер, сондай біраз әндер жазылды. Осыдан 1-2 жыл бұрын жазылған Кентау Назарбек деген ағамыздың «Сыйласайық» деген әнін айтқанмын. Сол ән қазақ радиосында «Сазгеруен» деген байқау өтеді. Сол байқаудан жеңімпаз атандым сол әнмен. Сол ән енді соңғы кезде жақсы сұранысқа ие болып жатыр. Ертең болатын Екезудің 20 жылдық кешінде осы сол «Сыйласайық» әнмен Нұрлыбек Жұбатқанның әнімен сөзіне жазылған «Ауылдастарым» деген бір жаңа ән дайындап отырмын. Сол соңғы жаңалығым осы. Енді жас күніңізде байқау конкурстарға көп қатыстыңыз. 1999 жылы шабытқа қатысып жеңімпаз атандыңыз. Одан кейін де халықаралық байқауларға қатысып жүрдіңіз. Соңғы рет 2007 жылы қатысқан екенсіз. Енді жас келген соң байқауға қатысуды тоқтаттыңыз ба? Иә, соңғы қатысқан байқауым осы 2007 жылы оңтүстік Қазақстанда өткен Түркістаным Тұраным деген республикалық байқауға қатыстым. 36-дай әнші қатысты. Солардың ішінен әйтеуір бағыма қарай суырылып шығып бас жүлдені иелендім. Бірақ өте шамалы ауыр болды. Баяғы жас кездегі дейміз, сәл қол-аяқ дірілдеп деген сияқты. Сәл артқа тартып тұрды. Енді бар күшімді салдым, енді өйткені өмірлік жаңа байқауға қатысқан нем бар, дәрежем бар, жаңағыдай жиған терген нәтижесі бар деген сияқты. Сол барлық күшіммен әйтеуір бар жігер ойыммен халыққа сол орындаған әнімді жақсы жеткізуге тырыстым. Соңғы қайырмасында еріксіз халық орнынан тұрып қалақанын соғып менімен бірге ән біткенше. Бұлайынша айтқанда осы байқаудың жеңімпазы сенсің деген сияқты сондай бір сезімде болдым. Болмаса алғаш рет тыңдап тұрған әнге ондай орыннан халықтың бәрі тұрып қол соғу деген ол мүмкін емес жағдай. Бұлайынша айтқанда халықтың бірден көңілінен шықтым. Соны қазылар бір жағынан сол орталарында отырады ғой енді.
олар көрді өз көздерімен. Әнді де енді сөзі де әнде жақсы көңілдерінен шыққан болуым керек, таза айтқан болуым керек. Сол бас жүлдеге лайық деп ұсынғаннан кейін енді сонымен тоқтатайын деп өзім шештім. Осы жеткен жетістігім, осы байқаудан алғаным. Әрі қарай енді байқауда көп жастар қатысты. Былайынша айтқанда жастардың өнерін шығарғысы келеді ғой, жас кезде алдына түсіп алып, жол бермеген тағы да жақсы емес бір жағынан ойлап қарағанда. Сондай бір себептермен өзімі тоқтатуға шешім қабылдап, қазір байқауға қатысып жүргенім жоқ. Жарқын өмір сүрейік, жадырайық, күлейік, мәңгі бірге жүрейік, шалқып тасып бақытты өмір сүрейік деп әндететін Есеттің ағайын туысымен қарым-қатынасы қалай? Шүкір, барлығы Ақтөбеде тұрады. Ағаларым да, апаларым да, қарындастарым да. Тек ауылда інім мен келінім, апамыз тұрады, анам тұрады. Енді міндетті түрде келген кеткен сайын барлығымен хабарласып, үйлеріне соғып, хал жағдайларын біліп, жаңағыдай тойымызда, қуанышымызда бәрінде бірге болып, шүкір, аман болсын. Енді ағайынды үнемі бір-біріне қарасу, өкпе-назды ұмыту, ынтымақ ымыра туралы көп әндерді шырқап жүрсіз. Енді сыйласайық әні туралы сұрағым келіп отыр. Осы мәтіндегі әндер көп қой. Жалпы бұл күні ағайынымен араздар көп пе? Бұл да бір ой салу ғой енді. Әндеріңіз ой салуға шақырады, бірлікке шақырады, ынтымаққа шақырады, ұйысуға. Қазір енді сондай жағдайлар көп болып жатыр ғой. Жаңа телеарнадан да, бағдарламалардан да, мақалалардан да оқып, естіп көріп жүрміз. Сондай жағдайлар кейде болмашы нәрселерден, кейде бір ақшаға бола, немесе ортасында жаңағы алған келінге байланысты, тағы сондай бір жағдайларға байланысты ыдырап жатады. Жақсы ұйысқан отбасылар. Солар айналып келгенде барлығымыз осы өмірге аз ғана уақытқа жіберілген қонақпыз. Аз ғана ғұмырда бірге туып, бірге жүргеннен кейін бір-бірімізге қатты ауыр сөздер айтпай, жаңағыдай көңіліне тиетін нәрселер айтпай, қолымыздан келгенше бір-бірімізге сыйлы болып, араласып, жаңағы тату болып, сондай болып жүргенге не жетсін. Осындай ойлардан туады ғой енді ән дегенде. Бауырларым деп те ән саласыз, бір кіндіктен тарағандар көп? Бауырларым енді жалпы 5 жыл 5 қызбыз ғой. Барлығымызда бүгінде отбасылы, бала шағалы, барлығымызда үлкен-үлкен оқу орнында оқыдық, жақсы жерлерде жұмыс жасап жатыр. Сол бауырларым аман болсын, кішкентайларының қызығын көрсін. Алдымызда анамыз аман болсын. Барлық қуанышта, жақсылықта сол тек жұбымыз жазылмай бәріміз тату болып бірге жүрейік. Енді асығып, аптықпайтын қимылы баяу жігітті кезінде Алматыға Нұрлыбек Жұбатқан тастап кетті деген рас па? 99 жылдары мен Екезуге әнші болып қабылдандым. 5 жылдай осы Екезу театры алғаш құрылған күннен бастап тұрақты әншісі болып жұмыс жасадым. Енді кейін Оралға оқуға кеткеннен кейін өзім әнші ретінде босап, өзімнің сұранысым бойынша одан кейін Алматыға кетіп қалдым. Алматыға кейін Екезу концерт қойған кезде міндетті түрде келіп қатысып жүрдім. Сол кезде сол Нұрлыбек айтатын, міне бізде біраз жыл қызмет жасадың, бізден түлеп ұштың деп. Енді саған ақ жол шығып тұр, көрініп тұр деп сөйтіп өзінің тілегін жаудырып жүреді ғой. Жағынан айтқанда
екезу алғаш шыққан кездерде бірден халықты баурап алды өзіне. Өзі Ақтөбеде де көрермені көп болды. Сосын соның арасында халыққа жақын, халықтың көңілінен шығатын әндер орындайтын әнші керек болды. Сөйтіп мені қалап алды. Ортада бірнеше әншілер болды ол кезде де. Солардың арасынан мүмкін осы сөзіміз жарасқан шығар, мінезіміз жарасқан шығар. Сол себепті сол жанына тартып бірге кәдімгі бір үйдің баласындай бірге жүріп бүкіл осы ауылдарды, аудандарды бәрін бірге аралап, бірге концерттер қойып, сол талай қиыншылықтарды бірге көріп, екеуі тай басқаннан бері сол іргетасын қалауға бір менде кішкентай болса да өзім көмегім тигізіп, кетпей, болмаса бір әншілер аз-маз істейді кетіп қалады, біреулер сәл ғана істеп кетіп қалады. Олар енді о жағынан, әнші жағынан ешқандай уайымдамай мені жандарына ертіп жүрді, қайда барса да. Сол себепті қазіргі күнге дейін осылай сыйластығымыз жақсы, араласып келеміз. Міне 20 жыл өтті былай, әне-міне дегенше. Сол осының бәрі осы жақсы сыйластықтың арқасында. Сол себепті қонақ қылып та шақырып отыр деген сияқты. Есет аға, бүгінгі әсерлі де әдемі сұхбатыңыз үшін көптен көп рахмет айтамыз. Шығармашылық табыс тілейміз. Елге жиі-жиі келіп тұрыңыз. Рахмет. Елдің бір қажетіне жарап, адамдарына қолғабыс етіп отыру парыз. Кім-кімде өскен, өнген ортаға бүйрегі кіріп, көңілі елжіреп тұратыны анық. Қазақ өнеріне елеулі үлес қосып жүрген Есет Сәдуақасов біздің осындай мақтан тұтар елдің баласы. Оның бүгінгі берген сұхбаты туған жерге деген құрметі, өскен өңірге деген ыстық ықыласы. Елдің балалары есен жүрсін, есендікте жүздескенше.